Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Короче, бүгін Дубайға кетіп бара жатырмын. Қазір уже пойызға барам, Алматыға барам и Алматыдан уже Дубайға ұшатын боламын. Мен не алдым? Киімдерім бықсып жатыр. Солардың бәрін жинап, қазір чемоданға саламын. Чемодан пустой пока что. Тез шығып кету керек уже. Короче, автовокзалға вокзалға келдік. Пойызға мініп Алматыға баратын боламыз. Merry Christmas, give my heart. Короче, біздің кабинка дейма, не? Біздің комната осындай. Біздің купе. Осындай екі-ақ местный. Туысқанмен отырамын, короче. Короче, достар, қазір аэропортқа келдік. 1 сағат 10 минутқа кешігеді деді самолетта. Сондықтан мен ерте келіп қойдым. Зато вафля алдым, қойып отырмын, жеп аламыз бұға үшін. Енді ерігіп отырамыз, пока үшін. 6:37 деді, 40-қа сол жерде. Так, короче, мен өттім. Мен ағам немін, 203B деген. Тұтқан немін. Пока что 1 сағат бар, ал задерживаться етеді деп айтты. Шынымен де сондай болса, то әлі 2 сағат бар, ема. Видеоны до конца көруге кеңес беремін. Себебі бұл видеода бір өзім барған кезде қалай қорықпай, адаспай, сондай маңызды нәрселердің бәрін айтамын. Давайте лайк басып кетейік и подписаться етіп кетейік осы видеоға. Енді осындай әдем видеолар шығаратын боламын. Кому интересно новый аэропорт? Алматыдағы мына. Жақтан өтесің, паспорт көрсетесің, осы жақтан сумка, багажик. Бір көрсетесің чемодандарын. Мына не үшін жасап жатыр? Өзім де түсінбедім. Су емес. Маған кеп кетті. Короче, жеге жаныма бір пакистанецтер ма отырды да, Дубайда екен өлер. Прям жақсы адамдар ғой. Бірінші мен келіп ағам қарап тұрмаған, күлімдеп қарады да, салам алейкум деп амандасты да. Сосын барып не жетті, соның бәрін менімен бөлісіп отыр ғой. Сосын барып мен де жет нәрселерімді алып бөлісіп отырдым. Мәз болып қалдым шанаған. Дубайға барса негіз адамдар да басқа болады да, зор екен, короче. Ұнап қатты осы. Самолеттің іші зор. Үстіп айпад беріп қой, содан телевизор көрсем болады, бірақ фильмдер енді ақшамен екен. Короче, мынау айпадты қарасаңдаршы, мынау тұр ғой, маленький островшы. Соған қазір жақындатамын, қараңдар. Флай Дубайдың самолетін айтып кетсейін, оған дейін. Әдемі зор негіз үстіп айпад беріп қойған жақсы болды. Ішім пыса, көріп отырасың, шұқылап осы елдердікте көріп отырасың. Сериал, музыка тыңдайсың, подкаст. Тамағына келсек, маған ең бірінші ұнағаны, тамақты сұраған кезде 2 вид тамақты сұрайды. Vegetables or chicken дейді ма, сондай ұсын бар. Вегетариансың ба, или ет жейсің ба дейді ғой, общем, ұсын бар. Мен негізі вегетарианс емеспін, бірақ ет жегенді онша ұнатпаймын. Сондықтан соны таңдадым да гречканы ұрып оттым. Тамақтан кейін шай или кофе береді. Қызыл шай, зеленый, любой бар. Кофе таңдап ішіп оттым. Кетіп бара жатқан кезде өз қаланды алыстан көресің, өз елінді. Сол әдемі көрінеді екен. Особенно айтқым келген, билетті түнде алыңдаршы, либо Дубайға бір елге келген кезде түнгі уақытта алыңдар да. Әдемі, реально. Қазір автобусқа міндім Дубайдың. Енді кетуге бару ғана қалды аэропортқа. Қазір аэропорттан ана жақта фонтан тұршы. Видеода да көрінбейді. Мынау фонтан. Қазір ана жақтан біз өтеміз. Короче, келдім о. Дымбілімді қайқа баратын. Мен кейін кезде бұл жерге келмегенмін. Басқаша, что-то аэропорттары. Жанында менімен бірге барған адамдар тауып алдым. Соның артынан жүрмін, короче. Сонымен бірге кесе берейін де. Бұл тауып аламын ғой. Түнгі сағат 12, кстати, 12:30 болып қалған. Короче, мына жақтан өтіп бара жатырмын. Қазір ана жаққа барам. 9 дегенде менің чемоданым тұр, соған бара жатырмын. Короче, өте бересің, дым түсімнің ойы. Ағылшынша аналардан сұрайым. Can I go бір нәрсе деймін. You don't have parents? Yeah, I don't have деймін. Сосын барып бір нәрсе болып өткен жүреді әйтеуір. Білмеймін. Списокқа қараймын сосын. Алматы 9 деп тұр. Соған кетіп бара жатырмын.
мынау 5 дейді. Сендерге наоборот көрініп кеткен шығар. Бұл мынау аэропорт әдемі екен, осындай айналары. Аңғарсаңызшы, е-май. Әдемі. Өзім күн тауып алайын. А вот и мой чемодан. Оу, е. Опа. Все, поехали. Роднойым ғой мен. Мына жақта щеткаларым бар. Осы. Все, кеттік ал. Шығайық. Аэропорттан шықсам, зданияда. Кеше отырған қалай кетті. Бүйтті светоформен. Әлі біз жолға шықпадық кәдімгі. Уже осындай светофорға қойдық. Кеше қойдың. Короче, Қашқайында отырмыз, Toyota 70-ге отырдық, мәне таксимыз. Ең жаман такси осы жақта Toyota 70. Еще машина айдаған кезде нерв болу деген жоқ қой. Бір-біріне бер десе бере салады. Светофор деген нәрсе жоқ, адам деген жоқ. Бар шаруақ, жаман аз. Короче, бәрі спокойный. Жүрет, сондай да. Мынау не? Квартираң қарасыңдар. Үй қонау кәдімгі. Ондан қараңдар нен жаным өп бара жатқан. Еді, кольцо дей берейінші. Бірақ құтырс емес оғады. Енді көріп тұрмыш осы. Қараңдар бұл телефон жанын отырып тұрмыз. Анау здание, кстати, кім біледі? Популярный. Вау, әдем көрінді. Машиналарына жақтан өтіп атыр. Видеоға түсіріп үлгермедім. Әдемілер өтті. Феррари күттік та. Кетті ана Мерседес. Ондан қарандар не болды? Блин, такси жауып жатыр. Айтып кетейін, мен бір өзім бардым, бірақ ол жақта туысқандарым тоже барған. Сондықтан солармен бірге жүрдім көбінесе. Короче, крышаның төбесіне шығып алдым, Бурж Аль-Араб. Ау? Рахмет. Ема, теңіз. Ой-бай. Всех классно. Ё-моё, қандай да ана? Йо, Lamborghini, да? Окей. Наңғарандар Lamborghini, мама. Жоқ, Макларен ғой? Макларен ғой. Все, выходим. Потом Бурж Аль-Арабтың алдындағы әдемі машиналармен фотоға түсіп болдым. Rolls-Royce, Макларен деген сияқты мықты машиналар бар екен. Маған бір адам жалдап қойды. И сол адам мен артымнан всегда жүреді. И если я хочу воды, полотенце, соны айтам, его берет. Бірақ ағылшынша little, но все равно такие слова знаю. Короче, так. И мен бірінші джимға барайын деп жатырмын. Бағда джимді көрдім. Үлкен адамдар, кәдімгі американецтер жүр. И как-то я стесняюсь, все они в 20-30 сондай, вообще менімен жастағы адам жоқ. И адам көп екен что-то. Сосын бассейн бар, оған потом барым, бірінші джим. Достар, короче, я внутри. Здесь вид, что это за вид, ё-моё. Мен мына жақта 1 сағат жүгіре аламын, если у меня будет дома такой вид. Ё-моё. Альхамдулилля дейсің ғой жақта. Мен анаға мінгім келеді. Ёкарный бабай. Чё за. Так, менде 12 уақыт бар, так что занимаюсь там. Понаблюдаюсь, по воспоминаниям қалдырайын, но мен просто... Я так рад, короче, здесь все бесплатно, там ана жақта холодильникте әр нәрсе бар, сулар.
Так полотенце әркімге береді, мынандай су беріп қойыпты. Наушник фан, это что? Это что? Я не знаю, это что. Короче, я буду сейчас бегать и все. Жүруді бастадым. Короче, 10 минут жүремін, ары қарай грудакпен так плечи буду жасағанский. Короче, так, я здесь бегаю. И награндар. Что за вид, так? Что за вид здесь? Вот этот джип. И у меня вид такой. Осындай вид, мен жүгіру, это же прям мотивация берет. Ёкарный бабай. Короче, сейчас побегал, 10 минут. Вот. Ё-моё. С таким видом я бы побегал еще 1 час. Вон там Бурж-Халифа стоит. Что рэпс деген қанша рет жасайсың сондай, но жасаған кезде үсті ваза отырады, но wait, я не знаю что. Вот, қараңдар, мынаны аламын. Вот делаю. Вот видите, он поднимается. Я сделаю. Вот, видите? И басынан отпускаю, атқа бара жатыр, вот. Я делаю. Так. Міне 2 болды дейді. Еще раз. 3 болды. Солай. И моя. И осы санап отырады. Вообще классно. Короче, лимонный сок ішіп жатырмын. Пока что. Специальный наушник береді екен еще. Ох, Sony компаниясы. Мен, короче, кәдімнен шығайын деп жатырмын, аңғараңдар. Мында бір басқаша нәрсе бар екен. Это резинка. Мына жақта килограммын өзгертуге болады. Оба вниз, да. Поняли? Короче, достар, тағы бір плюс, мына жақта алма, банан, лимонный шай, кофе бәрі тегін. Тек мынау ғана платный, қалған су болсын, наушник осылардың бәрі тегін. Солсыз зор екен. Ал ең главный плюс, бағадегі вид ұнатшы, сен жасап отқан кезде мотивацияң прям көбейеді. Мен бүйтіп күшті сезімдерді айтамын, бірақ базар жоқ екен Бурж-Халифаға. Зор екен, шынымен айтайын. Короче, здесь выбираешь, хочешь покрепче или это покрепче, это ну помягче. Так саласың, и ну төбеде тұрған бүйтесің, потом барып осыны дайындап береді бізге. И здесь есть сахар, там лимонный сок бар бізде еще, фрукты, құрма обязательно, ведь мы же в Арабии. И это кофе будет классно, кстати. О, тут давайте. Смотрите, короче, сколько людей там на море. Я тоже хочу, блин. Вот я покажу. Оба. Қанша адам шомылып жүр. Мына жақта да кейбір адамдар бар. Азақ бірақ. Сол бетпен кофе ішіп отырмын. Хочу на море, блин. Хочу. Қараңдар. Что за президентке дайындаған ба не істеген? Қазір жемнан шықтым. Вообще тұрмын. Прям жақыннан көрсем болады. Здесь у нас еще есть баня. Короче, ең төбесіндегі этаждамын, кажется. Или не знаю. Адамдар тут ходят, но не купаются. Оно не... Адам бар ма? Жоқ, адам емес. Ана жақ қараңдар. Шумыл атыр ғой. Мына жақтың шумағыз, не знаю, вообще түсінбедім. Но приватный место ма деп ойлап тұрдым да. Короче, осындай бассейнге келдім. Ешкім жоқ, мына жақ жатып демала берсем болады. Это джакузи. Здесь у нас джакузи. Здесь будешь мыться там и все такое. Вот. Здесь как арабский мар, қандай стильно, не знаю, я, кажется, арабский. Олар кімде сәл оюлар бар екен, тура біздікіндей, кстати. Бізден ұрлаған десем. Вот. Так. Короче, наңғарандар. Иху, это что такое? Ё-моё! Еба! Астыға қарасам жаман қорқынышты ғой. Ёкарный бабай. Ё-моё!
Ең төбесіне шықса не болады? Мына жақтан баклажка лақтырайық па? Адамдар там ходят. О май гад. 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 I have a piano. I found a piano. Oh yeah. Сейчас будем снимать. Давайте. A few moments later. Вообще, а где место для этого ема? Никого нету, я на такой пианино. No touch? Why? Sleeping? Oh. Yeah, if they are disturbing, it's big problem. So please, thank you so much. Okay. If you want to play, can you please ask to reception is better. Reception? Yeah, reception. Блин, мен, короче, пианинода ойнадым. И маған айтты, ойнауға болмайды деді, өйткені ол ортада орналасқан және оның дауысы мықты ғой. Роялдың дауысы қатты шығады, кәдімгі үшін пианино күшті. Соның ортада орналасқан үшін оның эхо дауысы шығады да, осындай дәу жерде орналасқандықтан осы төбелерге шейін барып, ательдегі адамдарды оятады дейді. Сондықтан маған ойнауға болмайды, к сожалению. Но хотя бы сәл-сәл ойнап жібердік. Сұрамай ойнаған жақсы болды. Өйткені маған рұқсат бермейтін еді. Ол для декорации тұр екен дейді, блин. Қандай арамылар, я? Вот. Ё-моё, я все еще боюсь от этого места. Бурдж-аль-Арабтың ең төбесіндегі этажға шықты. Это бар, мына жақ бар, короче, полный. Ё-моё, но элегантно здесь. Но я не хочу быть элегантным, я хочу быть бузухпала. Это для кого я? Ё-моё, это для кого? Ну не надо, не надо. О, ё-моё, харандар. Ема. Ступенька уже маленькая қалды ғой. Ну, ступенька. Он нормальный. Короче, біз Бурдж-аль-Арабтағы бассейнді қысқа-нұсқа бір көрсетіп кетейін. Короче, бұл Бурдж-аль-Арабтың арты, сондай моресі бар. Сосын мына жақта артында, вот, осы кәдімгі бассейн, бірақ арғы жақта кәдімгі море бар, көрінеді. Қазір арғы жақты көрсетем, әдеміші сол жер. Это реально круто. Короче, осы Бурдж-аль-Арабтың бассейніне келдім. Міне, короче, екі жағында бассейн болады. Сосын барып тіке жүрсен осындай пальмалар және алдыда осы бассейн шығып тұрады. Идем. Оу, мамма мия. Анжақта вертолет қонайын деп жатыр. Арнайы вертолет қонатын жер бар екен ғой. Я президенттер, сондай маңызды адамдар қонады соған. Қондау. Так, короче, нау. Взрослый бассейн келдік. Это уже как пляж. Мына жақта джакузи бар, ана жақта. Адамдар. Омбуда айыр бар. Джакузиміз бар. Ана жақ қарандар вообще. Привет, пупсик. Море. Ё-моё. Ема. Құдайға шүкір. Ұшақпен жүрмін. Ну вообще классно, вообще, ё-моё.
Қараңдар. А, в центре деп осыны айтты ғой, а? Встретил японцев. Окей, good. Bye-bye. Я встретил японцев прям хороших. Короче, мына жақ вид зор, шо. Қазір, қайсынан қарай. О май гад, мынаны қараңдар. Ё-моё. Не здесь. Мынаны қараңдар. О май гад. Қараңдар. Короче, қазір Буржайлардан шығайын деп жатырмыз бассейннен. Қазір шомылып аламын, потом шығамын. Буржайлардан шықтық. Буржайлардан шықтық, артта қалды ол. Короче, достар, бүгін 31 января, ертең 2025 жыл болады. Мен осы үйде жүрмін. Біз еш жаққа шықпаймыз, бірақ өйткені адам қырғын болады, ығыр болып. Шығамайсың, вообще пробка болады. 4 сағат бұрын шығу керек та Бурж-Алифа апару үшін. И ол бізде прям алыс болып тұр. Я не в центре города. Так что соны айтайын деген. Салют жақсы көремін деген ойдамын. Білмеймін, енді көреміз. Осындай бір американский мультиктерде болады ғой. Беретінші. Сондай сияқты тура Дубайда жүрді міне. И бізге келді. Мына жақта таңдадық қазір менюдан. И солардың біреуін береді. Мен Blueberry деген таңдадым. Андай голубика ма сондай. Қазір маған береді. Тура осындайша. Мультиктерде ғана көретін осын. Кеп тұр ғой. Музыканы қосыл. Қараңдар. Голубикадан жасалған бердім. Прям зорын бергім келді. Одан да дамысын, бірақ олар біздің Қазақстанда бар. Так что осын бердім. Blueberry деген. Короче, қараңдар мұны. 6 минут қалды. Мен уже шыға беру керек сыртқа. Сейчас. Мы на третий этаж еще пойдем, но мы потом сейчас. Сначала. Ой, здесь маленький. Давай свою заберем. Пока что. Возьмем быстренько. Давай. Пойдем. Через 5 минут здесь будет прям Не, мы не сюда, мы сами вверх. Покажи, покажи. Да, мы сейчас в самый верх шамс, и там вообще будет классно. Не здесь, мы намного выше будем. Да, намного выше еще. Крышаға шығамыз ғой, короче. Вот. Короче, зор болайын деп тұр достар. Дубайда жаңа жыл өткізейін деп тұрмын мен. Бірінші рет 2025 қой, прям күшті год қой. 2025. Маған 5 деген сандарын айтты сондай. Красивый, еще фейерверки будут. Да, прям зор болады. Бұл жақта зор қылып өткізеді ғой, по-любому. Дубайда енді айта алмаймын қалай болатын. Мен уже представляю, но даже мен ойлағаннан да мықты болатын шығар. Короче, қазір 4 минуттан кейін көзіміз ашылатын бір таңғалдыратын нәрселерді көретін боламыз. Так что все, біз шыға берейік. Так, все, біз уже шығып жатырмыз. 3 минут қалды, 3 минут. Здесь оказывается уже. Адамдарымыз дайын даже. Ага. Маған қараңдар. Как здесь? Красиво. Кстати, реально красиво. Дима, смотри, можно еще на лестницу подняться. Нанын үстіне шықсақ болады вообще. Это да, Бурж-Аль-Араб? Да. Там какой-то свет лучи там. Ан жақта болып қойды салют. Вау, там салют! Бурж-Алиф анау тұр. Жан бөлшіп жатыр ғой. Сол Бурж-Алиф. Ау. Хочешь на лестницу залезть? Я тебя буду снимать. Так, Бурж-Аль-Араб анау тұр. Бурж-Аль-Араб. Прям нормально видно, кстати. И ана жақта Бурж-Алифа. Скорее всего, сол жақта прям зор болады. Сағат неше болды? Сағат все же, с Новым годом? Все, ана жақта кетті тоже. С Новым годом. Кетіп жатыр осы адамдар. Он жақта, сол жақта. Ана жақта харам деген нәрсе жоқ екен, Это хорошо?
И сзади тоже, но маленький поезд. Здесь больше всего. Ага. Там Бурж-Алифан қараңдар. Так, давайте видео бастаймыз. Ну, не очень көрінеді. В этом месяце. Да. Йо, ана жақ уже центрлерде вообще әдем көрінеді екен ғой. Ана қараңдар, жүрек, там домалақ, Там вообще қырғын бар. прям огромное. Средний Бурж Араб, там так много. Анан қараңдар, Бурж-Аль Араб жақты. Прям көп уже. Йо, анау, бірақ өмірде одан да әдем көрінеді. Там люди ходят, смотри. Ага. Короче, өмірде прям зор көрінеді, чем на камере. Так что жаман деп ойлап қалмаңдар. Алло! Кстати, это в центре вообще ана жақтарларда болсаның Бурж-Аль Араб жақтарларда прям әдемі болады еще. Ана жақ тоже центр, ана Бурж-Алифан жан жағынан шығып жатыр сәулет. Е-мое. Ана қараңдаршы, волна сияқты, видите? Е-мое, шетінен шығып жатыр. Йо, ана жақты қарасаңдаршы. Шаннан қарам. Я бір оға атқандай бір дауыс шықты. Там что-то біраз жатыр. Кого-то стреляют прям. А это точно пистолет? Или сарказм, да? Сейчас туда не идите, буду снимать. Ема, ана жақ қарасаңдаршы. Ё-моё. Ема болып жатыр не? Вау! Нет, нормально, а то сейчас качество. Было бы... А что это там летает? Примерно самолет. Это, кажется, дрон, да? Да, дрон снимает же. Happy New Year's. Там опять такие звуки. О, Бурж-Алифан қараңдар вообще. Пушки. Волна болып айналып отыр. Йо, салюттар басқаша. Где? Что там происходит, йо? Это хлопушки жесткие. Точно хлопушки? Ема, Бурж-Алифан кетіп отыр. Я тоже туда пойду. Бурж-Алифан прямо идет. Анан қараңдар. Бурж-Алифан. Ты знаешь, Бурж-Алифа такая красивая. Соға. Дым? Ё-моё. Я сейчас все шарап обширю. А когда вот писать Ема, что это такое? Мен немене білемін ау. Там мешіт тұрма немен. Канан қарандар кезет тағы. Бурж-Алифан жақ, ойбай Бурж-Аль Араб жақ аман болып жатыр екен ше. Бурж-Аль Араб жақтар әдемі. Я. Жаман әдем ғой. Ё-моё, кетті. Так красиво, где Бурж-Аль Араб. Видеоны монтаждап тұрып айтайын дегенім. Мынаның өзі телефоннан көрсем әдемі көрінеді екен. Мен телефоннан негізі сәл бәрібір де жаман болады деп ойладым. Телефонның өзі әдем болады. Енді қараңдар, телефонда әдем болса шын өмірде вообще зор болады. Прям советую, еще сол жаққа барсан, вообще зор кетеді ғой. Осы мен видеоны аяқтай тұрам. Келесі частьта Бурж-Алифаға барамыз. Тағы да Motion Gate деген сияқты қызықты жерлерге барамыз.
ең үлкен торговый центр Дубай Молл және де көп нәрселерге баратын боламын, айтатын боламын. Және мен бір өзім барудағы опытты айтпадым ғой, алдыда сол опыттарды айтатын боламын. Сіздермен Тимур Лимон, біз әлі кездесерміз.